Assalamu alaikum, Kadirmend Kazak ili. Afganistan'da birlik basına Talibanlar kelgenden beri, sondagi halkka әсіресе, біздің sonda тұратын қандас қазақтарымызға өте ауыр болып жатыр. Afganistan'dan күнде талай адам хабарласып бізге көмек сұрап жатыр. Оның ішінде бірнеше күннен бері Afganistan'da Mazar-ы Şarif өлкесінде тұратын Abay деген ауыл есімде қалғанша. Сонда 200-дей отбасы тұрады екен. Сол 200-дей отбасы бізден көмек сұраған болатын, осы Қазақ еліне жеткізсеңіздер деп. Мен оларға видео үндеу жариялаңдар, қазақ басшылардан және де халықтардан көмек сұраймыз деп айтыңдар деп едім. Олар ақылдаса келе видео жолдаудың өте қауіпті болатынын, сондықтан видео жолдамаймыз деген шешімге келгенін айтты. Сонымен олар өздерінің жағдайын және өздеріне көмек керек екенін аудио түрінде сөйлеп бізге жіберді. Соны қалың көпшіліктің назарына ұсынбақпыз. Құрметті қазақ елі бауырларымыз, ассаламу алейкум. Біз ауғандық қазақтарымыз бұрыннан ата-бабаларымыз осы жерде тұрады. Мұна савас болғалы біздің жағдайымыз қиындап кетті. Біз өзіміздің Kazak iline ata yurtumuzga bargımız keladi. Sil jakta turgımız keladi. Bizge ko'makdasinizlar. Otanıp so'raymiz. Biz Mazar-ı Sharif'te, Samangan Astana Baba Aulunda 200 ailamiz so'an ko'mak beruvlaringizni so'raymiz. Rahmat.